Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilmen ve tuqan ve salahan fid dini ve dunya ya ekremel ekremin. Amma ba'd, esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Hürmette bağırlar, ardakta jamaat, Allah Ta'ala bugünkü münav məclisimizge birike versin. Özünün kuzurunda maqtalgan, perişteleri qorşağan, rahmına bölüngen məclis suhbatlardan yetsin. Әрине, біздің сәрсенбілік сұхбатымыз Алла Тағаланың кәләмінің аясында. Бүгін келесі кезекті аят Бақара сүресінің 113-ші аяты. Алла Тағала былай дейді: "Әстағизу биллахи минаш шайтанир раджим. Вақалатил яхуду лейсатин насара аля шай. Вақалатин насара лейсатил яхуду аля шайин ва хум ятлунал китаб. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون صدق الله العظيم. Тағы да кітап иелері жөнінде. Өткенде біз кітап иелерінің мәлімдемесін, яғни жалған мәлімдемесін айтқан болатынбыз. Бұдан bir ayat aldıngı ayatta Allah Ta'ala olar solay mälimdeme jasaydı. Jannatka tek kana kim nasrani bolsa, nemese yahudi bolsa sol gana kiredi, baskalar kire almaydı dep mälimdeme jasaydı. Bırak olardıñ jay gana ol ansaulary gana şın mände jağday bolay emes dep Allah Ta'ala olarga jawap bergen bolat. Mine sol ayattan keyin тағы да мынау аят жалғасып жатыр. Бұл жерде енді Алла Тағала кітап иелерін, насранилар мен яхудилердің екеуін арасын ажыратады. Ажыратып, бір-біріне деген олар осылай жәннатқа біз ғана кіреміз деп жатыр еді, ал енді бір-біріне көзқарастары қалай? Бір-біріне олардың беретін үкімдері қалай? Сол жөнінде айтады. Яхудилер айтады дейді. Насранилар олар түкке тұрмайды. Олардың ешқандай салмақтары да жоқ. Олармен есептесуге де болмайды. Олар ештеңе емес деп баға береді дейді. Ал насранилар айтады дейді. Яхудилер түкке тұрмайтын халық. Олардың ешқандай орны да жоқ. Олардың ешқандай бағасы да жоқ. Сондай түкке тұрғысыз бір халық деп олар, яғни насранилар яхудилерге баға береді. Ва хум ятлунал китаб. Бірақ бұлар екеуі де кітапты оқиды дейді. Кітапты оқиды, болса да яхудилер Тауратты оқиды, ал насранилер Інжілді оқиды, оны білеміз. Кітапты білмейтіндер олар да осылардың сөзін айтады дейді. Кәзәлика айтты. قال الذين لا يعلمون مثل قولهم. Бірақ Алла Тағала қиямет күні олар неге келісе алмай жатты? Қандай пікірде, қандай мәселеде дауласып жатты? Соның барлығын Алла Тағала ақ қарасын ажыратып өзінің төрелігін айтады. Алла Тағала анық қанығының барлығын қиямет күні баяндап береді деп Алла Тағала бұл аятты аяқтайды. Демек бұл жерде олар екеуі де Бану Исраилдан болғанымен, екеуі де Бану Исраилдан бөлек емес. Шын мәнінде біздің олардың екеуінің де пайғамбары Бану Исраилдан шыққан. Муса алейхиссалам да, Иса алейхиссалам да. Бірақ бір-біріне деген қарым-қатынастары осылай. Алла Тағала бір-біріне деген қарым-қатынастарын бізге бұл аятта баяндап отыр. Яғни, олар түкке тұрмайды дегеннің мағынасы не дейді? Олар түкке тұрмайды, ай аля шайин ясих ва юатадду бихи.
Hani olarda bir esepke alatın, olarda bir doğrus nerse yok deydi. Yani aleysetin nasara ala şey degen, yani dım yok olarda. Jaksı, jaksılıktan en bolmağında bir nişanı da yok degen bağan bir budur. Jay gana endi ana ana jer qate, mana jer qate deyip oturgan yok. Müldem. Dım yok deyip otur olarda. Bir ilip alatın nemese ülgü tutatın. Ve hazihi mubalagatun azimatun. Mubalagatun azime. Ve huwa ka qawlihim aqal min la şey. Yani bu sonçalıkta onların özara birbirine degen jek körüşlüklerin bildiretti. Birbirine degen sonçalıkta düşmanlıkta agresiyanı körsetedi. Yani eş kanday eş nerse yemessindir. Yani bu kajet bolatın bolsa la şey degen eştene yemes degen söz bize koldanamız o eştene yemes deyip. Ne bol degen de eştene boğan jok. Demek eş nerse jok degen söz. Bu kajet bolatın bolsa sol eştene yemesten de tömen bağanı berip otur bir-birine deydi. Bu endi kitap iyelerinin bulay qaraganda bir-birine degen köz qarası. Rivayet keled. Ruya anna wafda Najran lamma qadimu ala Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem atahum ahbarul yahud. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in vaqtında Peygamberimizga Najran Hristiyandari, Najran Nasraniylari kelib, tanıştı, Peygamberimiz bilen olar pikir talastı, süytip sonday bir kezdesu bolgan. Sol Najran delegatsiyası kelgen vaqtta, Najran degen Arab jazirasındagı sol Nasraniylar mekendegen jer, Yemen jaqtan. Sol vaqtta mınau Yahudilerden canağı din adamları keldi deydi sol kezdesuge. Fetenazaru hatta irtafa'at aswatuhum. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin gözünün altında onlar bir-birimen dawlasıp ketti deydi. Bir-birimen pikir talasıp kelis almay qaldı. Qajet bolatın bolsa dawstari qatta çıkıp ketti deydi. Sonda Yahudiler aytti deydi. Ma antum ala şey min allazina ve kafaru bi İsa aleyhi selam vel İncil. Sol vaqtta Yahudiler aytti deydi. Sendердин eş kanday mağnalaryň joq. Sendер tükke turgusuz adamsyndar. Sendер dinderin dinge eş kanday qatystaryň joq qajet bolatyn bolsa dep Nasraniler sınadı. Süytip İsa aleyhisselam'a және İncil'ге küfürlük жасады дейді. А сол кезде насраниялар не деді? Тура сол әңгімені насраниялар оларға қайтарып берді дейді. Сөйтіп Муса алейхиссаламға Тауратқа олар küfürlük жасады дейді сол жерде. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның алдында болып атқан оқиға. Осы оқиғадан кейін, осы оқиғадан кейін Алла Тағала міне шынайы жағдай осылай бұлардың деп бұл аятты түсірді дейді. Яғни біздің тәпсір ғұламаларымыз жалпы бұл оқиғаны осы аяттың түсу себебі оқиғасы ретінде келтіреді. Енді біз әрдайым сол мәселені талқылаймыз. Бұл сол кездегі кітап иелеріне ғана қатысты ма? Жоқ. Жалпы қияметке дейін олардың бір-бірімен қарым-қатынасы көзқарас солай болады ма деген. Әрине, бұл аяттың жалпы сияқына қарайтын болсақ, бұл жерде жалпылықты білдіреді. Бұл тек қана пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның уақытындағы кітап иелерінің өзара қарым-қатынасы емес. Бұлардың жалпы түсініктері, түйсіктері, көзқарастары бір-біріне деген пікірлері сондай. Енді Алла Тағала айтып отыр. Ең жаман нәрсе, бауырлар, біліп тұрып жамандықты жасау. Біліп тұрып қателікті жасау. Алла сақтасын.
Bilip durup katelikte jasağanın cevapkerşiligi Allah'ın kuzurunda ülken boladı. Onun künası ağır boladı. Bilmeyi jasağanda Allah Tağala keşiru mümkün. Misal şünge, özleriniz bilesizler, oraza ustaymız. Oraza da kimde kim omutup ketip, bilmeyi su uşup koysa, Ramazan ayında misal, olmasa baska oraza da. Kala esine tüsüp, suudu toxtatsa, orazası buzulmaydı. Allah keşiret. Bilmeyi biru bir katelikke barıp kalsa. Al, oraza ekendigin bile tura biru. Kadim esinde, ol eşkanday omutup ketken jok, su işetin bosa, nemese tağıda tamak jeb alatın bosa, esinde bola turup, sel kıynalganga. Nemese, katta jañağı köngül bölgen jok. Onun jazası kanday bolat? Onun jazası 60 gün katarınan oraza. 60 gün kaffara ötew kerek. Tuğra osılay. Tuğra osılay. Kanday da bir künanı, jamandıktı. Adam balası eğer bile tura jasaytın bolsa, onun künası ağır bolat. Allah saktasın. Sonduktan bile tura nege isteysin degen sekildi kazaktın bir eskertu sözleri var. Bile tura degen. Allah Tağala osı nerseni bizge körsetip otur. Ve hum yetlunel kitab. Olar kitapta, yani mınalar Tauratta, analar İncilde okuydu goy deyip, biledi goy deyip. Tauratta İncil jönünde, İsa Aleyhisselam jönünde, bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem jönünde, ne bar. İncilde tağı da bar. Musa Aleyhisselam jönünde, bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem jönünde, tağı da Tauratta keletin xabarlar, məlumetler bar. İncilde bar. Gördünüz mü? Yani sendir sonun barlığını okup, bile tura, moyındağın joqsındar. Mine, bile tura osılay bir-birlerinde joqqa şıxarıp jatsındar. Oqı tura. Mine, tek qana özlerinde emes, sendir kajet bolatın bolsa, biz aldıngı ayatlarda da aytqanmız, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemde olar joqqa şıxar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin esimi mınau Varnava İncilinde kelet deyip, Fariqlet deyip. Yani Ahmet, Maktalgan, sonday Allah'ın kulu peygamber olup keledi degen haber bar. Mine, Allah Tağala bu yerde olardı osılay jazgırıp jatır birinciden. Ekinciden, bile tura barlığın, köre tura kasarısıp bir künaga, jamandıkka barudun cevapkerşilgi ülken ekendigin ne yapadır? Eskertip jatır. Yani, وقالوا ذلك وحالهم أنهم من أهل العلوم والتلاوة للكتب يعني olar bilimiyeler boldi olar kitaplardı bildi Tauratta İncilde وحق من حمل التوراة أو الإنجيل وغيرهما من كتب الله وآمن به ألا يكفر بالباقي كم دي كم دي بو إمام الرازي'den айтып жатқан. Tauratta bildi mi? İncilde bildi mi? Onu tüsündü mü? Allah Tağala'nın başka kitaplarının varlığın, yani Tauratta'nın İncil'den burunku moyındadı bildi mi? Demek ol baskalarına, atab aytkanda bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e, Kur'an'a ol negizi küfürlük etpeu kerek etti. Küfürlük jasama ol. Lianna kulla vahidi minel kitabiyyin musaddiq lissani şahidun ve sıhhatihi. Yani mana ekeuinin, jaña men aytıp ötkendey, Taurat İncil'de rastaydı, İncil Taurat'ta rastaydı. Bizden Kur'an bağırlığını rastaydı. Yani onların bağırlığı Allah'ın tarafından gelgen paygambarları arkayı adamzatka, nemese sol taypağa ciberilgen Allah'ın kitabı deyip moyındaydı. Yani فَاِنَّ التَّوْرَاتَ مُصَدِّقَةٌ بِعِيْسَ عَلَيْهِ السَّلَامِ Yani Taurat İsa Aleyhisselam da rastaydı moyındaydı. وَالْاِنْجِلْ مُصَدِّقُونَ بِمُوسَى عَلَيْهِ السَّلَامِ İncil Musa Aleyhisselam'da rastlaydı. Bu İmam Ar-Razi'nin sözü. Yende arkada kilise böyle bir ayet. Kezalike kâle allazîne lâ ya'lemûne misle kavlihim. Sol siyakta bilmeyitindir dedi. Analar bilip durdu, okup durdu. Onlar
xabarı boldu. Abiraq endi bilmeytindir var. Olar da sol biletindirdin kitapta oqy tura moyindamagandardın sözünü aytadı. Olar kim, kimdir? Kuffarul Arab. Arab'tın müşrikleri, kafirleri sol zamanda. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de moyindamagan. Olar da sol sözde aytdı dey. İnnel muslimina leysu ala şey. Yani Müslümanlar tükke tırgısız halık. Olardın dininin eşkanday men mazmını jok dep. Olar da tuğra kitab yerlerine aytkan sözü sekildi tel tigizdi dey. فبين تعالى أنه إذا كان قول اليهود والنصارى وهم يقرؤون الكتب لا ينبغي أن يقبل ويلتفت إليه فقول كفار العرب أولى أن لا يلتفت إليه. Yani bu yerde Allah Teala tağı da eskertip otur. Yani o kitab iyelerinin deydi, kitab iyelerinin fikirleri, onların berip jatkan özara bir-birine bağaları, onun barlığı eşkanday мән беруге, оны есептеуге тұрмайтын болса кітап иелерінің. Онда мынау арабтың мүшриктерінің мұсылмандарға тіл тигізуі, мұсылмандардың дініне тіл тигізуі немесе олардың беріп жатқан бағасы, айтып жатқан пікірі ол мүлдем есепке алатын пікір немесе сөз емес дейді. Оған ешқандай мән берудің де қажеті жоқ дейді. Демек, бұл жердегі олардың сөзін білмейтіндер де айтты дегені бұл кітап иелері емес, Тауратты, Інжілді білмейтін сол замандағы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға қарсы шыққан арабтың мүшриктері мен басқа да топтар. Сосын Алла Тағала яғни сондай бір күн келеді, ақ пен қараның бәрі ажырайды. Алла Тағала осы күнді бізге есімізге сала береді. Ол қиямет күні. Барлығымыз ешкім қалмай Алланың құзырына жауапқа барамыз. Ла махала. Ла махала. Оған біздің сеніміміз, қанағатымыз кәміл болу керек. Алла Тағала ақ пен қараны, әділдік пен зұлымдықты, күнә мен сауапты бүкіл барлығын ажыратады. Ол күні. Ол күннің иесі бір Раббымыз. Сол күні бізге абыройды Алла берсе, онда біз әлемдегі ең бақытты Алла Тағаланың құлдары боламыз. Ал сол күні біздің масқарамыз шығатын болса, Алла сақтасын, онда біз Алла Тағаланың ең бақытсыз құлдары боламыз. Бұл өмірде қанша керемет атақты болайық, бұл өмірде керемет қанша абыройлы болайық, мал-мүлкіміз керемет болсын, достарымыздың немесе көршілеріміздің, туыстарымыздың алдында беделіміз қырғын жоғары болсын, оның барлығы бекер, егер де біз қиямет күні Алла Тағаланың алдына барған күні, Аллаға есеп беретін күні масқара болатын болсақ, Алла одан сақтасын. Міне, соны айтып жатыр Алла Тағала. Қиямет күні дейді, яумәл қиям. Алла Тағала сендер таласып атқан мәселенің барлығына өзі төрелік етеді, өзі баяндап береді. Нені баяндайды? Атап айтқанда бұл аятқа байланысты юказзибухум жамиан ва юдхилухум аннар. Яғни олардың кітап иелерінің айтып жатқан немесе жаңағы кітап иелері емес, Аллаға қарсы шыққан пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям мойындамаған топтардың айтып жатқан пікірлерінің барлығын беріп жатқан бағасын бәрін жоққа шығарады дейді. Сөйтеді де олар тозаққа кіргізеді. Екінші İmam Razi'nin beret mağınası, yani jalganga şağırgan zalımının zulümdüğünün barlığın jasağan. Kimge? Ol mazlumga zulümdük jasadı. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ga, Müslümanlarga olar zulümdük jasadı. Sonun barlığın anadan aqısını alıp beretti. Kıyamet günü qara kıldı qağjaru degen nağız gün sol gün boladı. Allah Ta'ala sonu eskertip jatır. Yani olar aytti qoy. Біз жәннатқа кіреміз. Біз Алланың таңдаулы құлдарымыз. Біз нағыз ақиқатты ұстанушыларымыз деп жариялады ма? Шын мәнінде кім жәннатқа кіреді, кім тозаққа кіреді? Шын мәнінде кім ақиқатта болды, кім адасушылықта болды? Шын мәнінде кім әділдік жасады, кім
zulümdük jasadı. Sonun barlığın Allah Ta'ala sol künü, kıyamet künü körsetetti. İnna Allahe la yazlimu miskale zerra. Esterinizde olsun. Allah Ta'ala zere dey zulümdük jasamaydı ol künü. Başka vaxta da bırak ol künü nağız adildikten barlığı oran aytın kün. Mine Allah Ta'ala ayıp jatır. Kim şın mende jennetke kiredi? Kim şın mende tozaqka kiredi? Sol günü barlığı da anık boladı. Allah Ta'ala senderge körsetet deydi. Mine bu ayat demek osı iki toptın jene üçüncü top var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı çıkan toptardın bağasını Allah Ta'ala berip otur. Olardın aytıp jatkan pikirlerinin, berip jatkan bağalarının barlığının bekir ekendigin bu ayet bizge bayandap otur. Kelesi ayette Allah Ta'ala aytat. Ve men azlamu mimmen mena'a masacidallahi ey yuzkara fiha ismuhu ve sa'a fi harabiha. أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم صدق الله العظيم يندى الله تعالى ظلمдық жасайтын Алланың жолына кедергі болатын. Естеріңізде болсын, Алланың жолына кедергі болу деген, жақсылыққа кедергі болу деген ең үлкен Алла Тағаланың тарапынан, біздің шариғаттың тарапынан қараланатын, айыпталатын қасиеттердің бірі. Яғни жақсылыққа кедергі болу, ізгілікке кедергі болу. Жақсылыққа, ізгілікке кейбір адамдар қызғаныштан немесе шайтанның азғыруынан кедергі болады. Ол Алланың жолынан қайтару есептеледі. Алланың жолына тосық болу есептеледі. Себебі Алла Тағала жақсылыққа разы болады. Ізгілікке разы болады. Жақсылық, ізгілік, біреуге көмек, қайырымдылық бұның барлығы да Алланың жолы. Алла Тағала Алланың жолына тосық болатындар деп күпірлікпен бірге талай аяттарда бірге айтады. Бірге қаралайды Құранда. Енді кім залымырақ дейді? Алла Тағаланың мешіттерінен қайтаратын адамнан кім залымырақ дейді? Ол мешіттерде Алла Тағаланың есімі ескеріледі ғой, Алла Тағала зікір етіледі ғой дейді. Оның есімі ұлықталады ғой дейді. Сонымен қатар ол сол мешіттерді қиратуға бүлдіруге ұмтылады дейді. Міне одан кім залымырақ дейді? Ең залым адам. Ең залым адам сол емес пе дейді. Сосын арғы ата, олар негізінде мешітке, міне олар мешітке қорқан, дірілдеген халде кірулері керек еді дейді. Бірақ олай олар істеген жоқ. Сондықтан бұл өмірде олар қорлық көреді. Ахиретте олы жан түршігерлік азапқа тағы да душар болады дейді. Бұл аяттың қысқаша ғана мағынасы. Енді бүкіл тәпсір ғұламаларының барлығы да бұл аят жалпылама мағынаны беретін аят емес дейді. Бір ауызға келсек, жалпылама мағынаны беретін аят емес. Бұл аятқа қатысты нақты бір жағдайлар бар, нақты үкімдер бар дейді. Бірақ жалпы мағынаны да береді. Яғни әрбір мешітке келуге біреуге кім кедергі болса, Алланың үйіне келіп намаз оқуға кім кедергі болса, Алланың үйінде ізгі игі қызметтің жүруіне кім кедергі болса, кім аяқтан шалатын болса, немесе тағы да басқа бір әрекеттер жасайтын болса, демек, соған қатысты дейді. Демек, соған бұл аят қатысты. Бірақ енді кімге қатысты түсті, нақты. Инна ха назалат фи мушрики аль араб.
اَلَّذ۪ينَ مَنَعُوا الرَّسُولَ عَلَيْهِ الصَّلَّةِ عَنِ الدُّعَى اِلَى اللّٰهِ بِمَكَّةِ وَاَلْجَعُوهُ اِلَى الْهِجْرَةِ Bu, Arap'tan müşriklerine katıstı tüsken ayat dedi. Şey, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e olar köp kedergin zat. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e kılşılık jasatpadı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e dağvat jasatpadı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e жиналуға мүмкіндік бермеді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям өзінің сахабаларымен тығылып жиналған кездері болды. Құран үйретуге мүмкіндік бермеді. Оның барлығын тарихтан жалпы білеміз. Соңында пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям амал жоқ хиджрат жасауға, яғни Мединаға көшуге мәжбүр болды. Амал жоқ. Не үшін? Дін үшін. Меккеден кетіп бара жатқан уақытта пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям не деді? Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям: "Уа Мекке, сен әлемдегі мен үшін ең сүйікті қаласың, ең сүйікті жерсің мен үшін. Егер сенің қауымың, сенің тұрғындарың мені зұлымдықпен осы қаладан сенен шығармағанда мен кетпес едім" дейді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямды осылай зұлымдықпен соңында Меккеден, өзінің туып өскен жерінен, яғни Кабаның жанынан кетіруге дейін барды. فصاروا مانعين له ولأصحابه أن يذكروا اسم الله في المسجد الحرام. Тиқана пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямға емес, қажет болса сахабаларының өзіне кедергі болды. Сахабаларды қалай қинаған біразын білеміз. Билал аль-Хабаши қалай қиналды? Ыстық күнде көкірегіне тасты басып қойып, сөйтіп азаптады, қорлады мысалы. Аммар бин Ясир қалай қиналды? Аммар бин Ясирдің әкешесі мысалы шәһид болып қаза тапты. Соншалықты қинауға, азаптауларға шыдай алмады. Міне, осының барлығын істеген бұл мүшриктер. Яғни пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның сол кездегі мұсылмандардың дұшпандары. وقد كان الصديق رضي الله عنه بنى مسجدا عند داره. Абу Бакр Сиддиқ радийаллаһу анху үйінің жанынан өзіне кішігірім намаз оқитын мешіт секілді намазхана салып қойған болатын дейді. Олар сол Абу Бакр Сиддиқ радийаллаһу анхудың өзіне Абу Бакр Сиддиқ радийаллаһу анху ең беделді арабтың азаматтарынан болды. Мықты саудагерлерден болды. Соның өзіне бұлар зиян зардап шектірді. Яғни сол мешіт үшін. Яғни Құрайштың балалары, әйелдері қажет болатын болса, Абу Бакр Ас-Сиддиқ радийаллаһу анхуға осылай зұлымдық жасады. Міне, бұл жердегі айтылған мешіттен қайтару дегендегі жалпы мағына осы дейді. Жалпы мағынасы. Яғни пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның дәуіріндегі мүшриктер ары қарата кім мешітке мешіттің қызметіне кедергі келтіреді, кім зұлым жасайды, барлығы да осы аяттың шеңберінде болады, Алла сақтасын. Аль-мураду минху аллазина саддуху анил масджидил харами хина захаба илейхи мин аль-мадинати амал худайбия. Сосын Худайбия келісімінде, Худайбия жылында тағы бір оқиға болған. Өздерің жақсы білесіздер. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям Мединадан Меккеге умра жасайын деп, ол кезде Мекке мұсылмандардың қолына өтпеген, сапар шегеді. Умра мақсатында. Бірақ мүшриктер кіргізбейді пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям. Имам Рази айтады: "Бұл аят соларға қатысты" дейді. Сол кезде осындай Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямды умраға кіргізбей, харам мешітіне кіргізбей, зияратын жасатпай, құлшылығын жасатпай кедергі келтіргендер үшін түскен дейді. Себебі тағы бір аяттарда "Хумул ладина кафару ва саддукум анил масджидил харами" деген аят бар. Олар күпірлік келтірді, сонымен қатар харам мешітіне сендерді кіргізбеді ғой дейді. Сендерді харам мешітіне кіргізбеді дейді. Сосын тағы бір аятта "Уама лахум алла юъаззибахум Аллаху ва хум ясуддуна анил масджидил харами" дейді. Бұл аяттар, яғни мына аятты тағы да тәпсірлейді. Оларды Алла Тағала қалай азаптамайды дейді. Олар харам мешітіне кіргізбей қойды ғой мұсылмандарды дейді. Сөйтіп пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям амал жоқ
Hudaybiye'den kaytuğuna tura geldi. Umra casay almadı. Sütüp Hudaybiye yerinde, sol yerde kelisim şartka oturdu. Ol kelisim şart Müslümanların ziyanına sekildi bop tırtta, keynen bırak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın vahiyimin erine ol kelisim şarttın bükül punktlarının barlığına da kelisti tarmaqlarına. Ve sonunda ol Müslümanların paydasına şeşildi. Olan Sira'da belgülü okuyga. İmam Razi aytat. İmam Razi. Bu yerdegi ayatta aytılgandar deydi. Ayatta aytılgandar. Jalpılama mağnanı biz aytamız deydi. Bırak mende bir tağı da bu ayatka tüsündürme bar deydi. Fakhreddin Razi. Ennehu lemma huviletil qiblatu ilal ka'bati şakka zalika alal yahud. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin dövründe bilesizler. Qıbla bastapkı kezde Medina'ğa barğanın özünde Qıbla ol Aqsa meşitine qarap turatın. Yani Qıblamız bizdin Aqsa meşiti boladı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlar bär Aqsa meşitine qarap oqıydı. Bırak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ansap jürdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'dan tilep jürdi. Osı Qıblamız awsa eken. Qayda? Ka'ba'ğa qaray. Allah Tağala onun barlığını biz bilemiz. Senin ansap jürgeniñ bärin biz körip turmız dep Allah Tağala Bakara suresinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun bärin bayandaydı. Endi Qıblatayn meşiti bar. Eki Qıblalı meşit degen Medina qalasında. Sol meşitte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz okup durgan vaqtta kıbla austa süytüp sol ol meşitte eki kıblalı meşit deyim sol namaz okup durgan kezde Ka'ba'ya qaray Müslümanlar buruldu. Osı özgeris yani Aqsa meşitine qaray oku degen ol bolsa da Yahudiler üşin köbirek abroy edi. Olarga ağır tiydi deydi. Ağırdı. Fekanu yemna'una nasa anis salati inde tevajjuhihim ilal Ka'ba. Ka'ba'ya karagan kezde Ka'ba'ya qarap namaz oqqandarına bular qatty işlerinden köre almay süytip Müslümanlarga kederi keltiretin et deydi. Kimler? Yahudiler. Ve la'allahum sa'u aydan fi tahribil Ka'ba bi'an hammalu nemese hamalu ba'dal kuffari ala tahribiha. Özlerinin kolmen emes deydi. Kajet bolatın bolsa olar kibir kapırlerdi Müslümanların düşmanların aydap sala oturup kajet bolsa köre almay Musaylamal kazzab sekildi nemese jan kim sekildi Abraha sekildi Ka'banı qiratqısı gelgen. Bular sol Ka'banı qiratuğa Müslümanların düşmanların müşriklerdi kapırlerdi aydap saluğa tırstı deydi. Bu Fakhreddin Razi'den aytıp jatqan. وسعوا ايضا في تخريب مسجد الرسول صلى الله عليه وسلم لئلا يصلوا فيه متوجهين الى القبلة. Qajet bolatın bolsa Medina qalasında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin meşitinde qiratuğa bular hareket jasadı deydi. Sol kezde. Sebebi köre almay. Ol Aqsa qarap oqıp atqan joq. Nege? Haram meşitine, Ka'baga qaray oqıp jatır. Barlığı yüzlerin sol jaqqa burğan. Osı kezde bular şaday almadı deydi. Osınday hareketlerge bardı deydi. Fa'abahumullahu bizalika ve bayyana su'a tariqatihim fihi. Ve hada ta'wil awla mimma qabla. Bu endi Fakhreddin Razi aytat. Demek deydi, süytip Allah Taala bulardın osınday hareketin ayıptadı, jazgırdı deydi. Osılay jaman iske umtılgan, yani meşittin kizmetine kederi keltirgen, Müslümanlardın Ka'ba'ya qarap namaz oquuna kederi keltiruge hareket jasagan. Kajet bolatın bolsa Ka'ba'nı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin meşitin qiratuğa umtılgan adamdan kim zalımıraq? Eñ zalım adam sol emes pe, eñ jaman adam sol emes pe dep bularda ayıptadı deydi. Aynalıp kelgende Fakhreddin Razi akeletti meseleni Yahudilerge tireydi. Mesacidallahi. Yani bu yerde bolsa da en birinci kezekte haram meşti. Ayatın maksadı haram meşti. Bırak jalpı bükül meşitlerin barlığın kamtıydı. Bağına basınan aytıp kele jatkanımızday. En yuzkara fiha ismuhu.
Yani yuzkara fiha ismuhu, ol meşitlerde Allah Teala'nın ismi uluqtalat, zikir etilet deydi. Bular ma alamana karahati en yuzkara fiha ismuhu. Bular ol meşitlerde, haram meşitinde Allah Teala'nın isminin uluqtalğanın unatqan joq deydi. Allah Teala'nın uluqtalğanın, Allah Teala'nın kitabının ol jerde üretilgenin bular unatqan joq, sol mağınada aytalamız deydi. Endi meşitlerde qıratu meselesi. Olar sonmen qatar ol meşitlerde qıratuğa umtılat dep otur. Sol qıratuğa umtılgan adamdan kim tağı da zalımırak bolat dep aytıp atır bizge ayet. Ol endi qıratu degen qanday mağınada? Bizim tefsir ulamalarımız aytat: "Mena'al musallin vel muta'abbidin vel muta'ahhidin lehu min duhulihi feyakunu zalika tahriba." Namaz okuşlardı, kulçulca savuşlardı. Son men qatar sol yerde i'tikafqa oturatın, meşitte barıp duğa jasağısı keletindirdi, ol meşitke kırgızbeuge hareket jasaydı. Demek meşitte namaz okuluğa, adamdardın ders kıluğuna, meşitte izgiliktin tarauna, son men qatar duğa jasauğa kimde kim kedergi jasap onu kırgızbese, demek ol meşitte qıratqanı deydi. Allah saqtasın. Әрине енді ол себеппен болатын болса ол басқа нәрсе. Бізде өткенде мынау ковидтің кесірінен, пандемияның кесірінен біраз уақыт мешіттеріміз жабылып қалды. Себебі адам денсаулығын сақтау үшін ол кезде карантин болды. Барлығымыз мысалы үйде көп адамдармен араласпай мына вирустың жаңа несі өтіп өтсін деп. Ол енді басқа әңгіме. Бұл жердегі тыйымдар бұған қатысы жоқ. Бірақ кәдімгі себепсіз дұшпандықпен dinge degen, Allah'ın yoluna degen, İslam'a degen agressiyamen ol kazirdin özünde biraz elderde bolıp da jatır ökünşke oray. Bırak bizdin elimizde Allah'a şükür, Allah Tağalanın ülken nığmeti meşitimizde erkin kulşuluğum jasaymız. Allah'ın kelamın nasihattaymız. Şimdi İslam'ın şartlarının, hükümlerin yürünemiz. Қажет болатын болса, былай Instagram'da әлеуметтік желіні қойып-қойып, басқаларға да мысалы үшін біздің дауысымыз жетіп жатыр мешіттегі. Аллаға мың тәуба. Кімде кім осылай мешітте ізгіліктің болуына кедер келтіретін болса, адамдардың келіп құлшылық жасауына, намаз оқуына, дұға жасауына кедер келтірсе, соған тыйым салатын болса, дұшпандықпен онда ол сол мешітті қиратумен бірдей. Meşitte o qıratu men bir deydi. Demek bana biraz bir ayet kelet onu aytamız biz. Meşitlerde soğudu Allah Teala maqtaydı. Meşitlerde soğudu. Yani meşitlerin yerin betinde turuna, meşitlerin salınuına kim sebepşi boldu? Olar nağız iman keltirgendir dep. Olardın momun müslümandığına Allah Teala kuvvet beredi. Sol meşitlerin salınuına imaratul mesajit deyip, soğan ulamalar ikinci tüsündürmeni veredi. Yani meşitte onu körkeytu deyip. Meşitte körkeytu kalay bolat? Meşitte kelumen bolat. Meşitte kelip namaz okumen bolat. Meşitte kelip Allah'ın zikir yetumen bolat. Meşitte jamaattın sanın köbeytumen bolat. Sonduktan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste maqtayıp, meşitke жүрегі байланған Алланың құлы дейді. Мешітке жүрегі байланған Алланың құлы, ол қияметте адамдардың барлығы ыстықтан өлердей болып жатқан уақытта күйіп, ол Алланың көлеңкесінде саясында саялап, ешқандай ыстықтан, жаңағы сондай қиындықтан зардап шекпейді. Жет адамның ол біреуі, яғни мешітке жүрегі байланған. Алла Тағала солардан етсін. Енді уляйка ма кана лахум ан йадхулуха илля хаифин. Илля хаифин. Олар негізінде бұл мешіттерге қорққан халде кірулері керек еді дейді. Тыйым салу, ол мешітті қирату, ол мешітте құлшылық жасалуға
Немесе Алланың есімінің ұлықталуына кедергі болу емес. Негізінде олар мешітке қорқып, дірілдеп, Алланы ұлықтап, бастарын иіп, сөйтіп кірулері керек еді дейді. Бірақ керісінше бұлар жасап жатыр дейді. Енді Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәламның дәуіріндегі жағдайға келетін болсақ, біздің тәпсір ғұламаларымыз айтады, бұл Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәламға және сахабаларға белгілі бір деңгейде жақсылықтың хабары дейді. Жақсылықтың хабары. Себебі бұл жерде олар соңында солай қорқып кірулері керек еді деп тұр. Екінші мағынасы, бұлар сондай бір күн келеді, сондай бір заман болады. Барлығы да мешітке қазір құлшылық жасауға, сендердің сәжде етулеріңе кедергі жасап жатыр. Міне пайғамбарларың келіп сәжде қылып жатқанда басына әкеп түйенің шиққарын қойып тастап, пайғамбарларыңды қорлады. Қазір осылай болып тұр, бірақ бір заман келеді, барлығы да қор болып, сендердің діндеріңді қабылдап, бастарын иіп, сендерді мойындап келеді деді. Шын мәнінде ол орын алды. Хиджраның 8-ші жылы Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәлам мұсылмандар, яғни Меккені қолға алған кезде дініне, Алла Тағаланың дініне ядхулуна фи диниллахи афуаджа. Топ-топ болып Алланың дініне кірді. Барлығы Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәламды мұсылмандарды мойындады. Яғни осы болатын жағдайдан Алла Тағала алдын ала мұсылмандарға хабар беріп, мұсылмандарға осылай белгілі бір деңгейде сүйіншілеу секілді айтып отыр дейді. Міне осыдан кейін қажет болатын болса, өздеріңіз білесіздер, мүшіріктерді, яхудилерді мүлдем харамның аймағынан шығарды. Бұл жылдан кейін ешбір мүшірік, ешбір басқа діннің өкілі қажылық етпейді деп, сол Мекке қолға алынғаннан кейін Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәламның сахабалары жариялады. Одан кейін ешқандай жаңағы мұсылман емес, қазірге дейін мұсылман емес Алланың құлдары Алла Тағаланың үйінің айналасында ешқандай тауап жасамайды, қажылықты жасамайды, қажет болса ол харамның шеңберіне де қазірге дейін кіріп жатқаны жоқ. Міне осының барлығынан жалпы Алла Тағала алдын ала бір хабар берген секілді дейді. Енді лахум фид дуния хизи. Хизи деген қорлық. Яғни бұл өмірде олар қорлық көреді дейді. Алла Тағала бұл өмірдегі олардың кіріптар болатын бақытсыздықтарын айтып отыр дейді. Қорлық деген не ол? Хизи деген не? Хизи деген адамның бұл өмірде басқалардың алдында басын көтере алмай, басқалардың алдында ешқандай әңгіме айта алмай, қарсы шыға алмай, басын салбыратып мойындап тұруы. Бірінші кезекте. Олар Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәламның алдында солай болды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәлам Меккеге кірген уақытта барлығы Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәламнан амандық сұрады, кешірім сұрады. Былай қарағанда қор болып Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәламды мойындады. Ал ахиретте азабун азим. Ахиретте олар ұлы азапқа кіріптар болады дейді. Егер сол Алланың мешітін қиратудан, Алланың мешітінде құлшылық жасауға кедергі болудан, Алла Тағаланың мешітінде Алла Тағаланың есімінің ұлықталуына кедергі болудан олар бас тартпаса, сендерді мойындамаса, онда Алла Тағала оларды бұл өмірде бақытсыз етеді, қорғылады, ақиретте ұлы азапқа душар етеді дейді. Себебі неге? Фала тадау мааллахи, яғни ваннал масаджида лиллахи фала тадау мааллахи ахада. Мешіттер Алланың мүлкі дейді, Алланың үйі мешіттер. Сен Аллаға ешкімді серік қосып дұға етпе.
Allah'dan başka eşkinge kolşul jasama deyip, yani meşitke Allah Tağala osunday mertebe berip otur. Meşit ol, jay bireudin jike üyi emes. Meşit ol, bizdin, misalı, memlekettin salatın bir ğimarattarı emes. Mädeniyet üyi sekildi, nemese başka da mektep sekildi. Ärine bunun barlığı da korgalgan obyektiler bolganımen, zanmen, başka men, bırak meşittin orını bölek. Kim ne kim meşitke karşı hareket jasaytın bolsa, ol Allah'a karşı şıkkanmen bir dey. Al Allah'a bükül alemderdin Rabbisine karşı şığu degen, bükül alemderdin Rabbisinin emirine karşı şığu degen, ol adamdı eşkaşan jaksılıkka aparmaydı bolsa da. Sebebi Allah'ın alısu, Allah'a karşı soğusu degen Allah saktasın. Ol adamdı bol dünyada de, ahirette de korgulat deyip Allah Ta'ala aytıp odur. Sosun jañağı meselen aytat. İnnemâ ya'muru mesâcidallâhi men âmene billâhi vel yevmil âhir. Bul meşitte kim turguzatın bolsa, kim meşitlerde Allah Ta'ala'nın üylerin meşitlerde salatın bolsa, olar mene nağız Allah'a jäne ahiret gününe iman keltirgendir. Bunun ikinci mağınası meşitti körkeytu degen mağınada. Meşitti körkeytu, yani jamağatı bolıp körkeytu. Meşittin işinde derslerge katısıp meşitti körkeytu. Meşittin işinde Kur'an'da üyrenip meşitti körkeytu. Müne solar Allah Tağalağa jäne Allah'ın ahiret gününe, kıyamet gününe iman keltirgendir deydi. Arğata meşit jönünde ärine biraz bizdin tafsir ulamalarımız Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerin jäne Allah Tağalanın ayetlerin osı bapta köptep keltiret. Onu ärine özümiz de bilemiz. İmamdardan, jalpı vağızlardan estip de jürmiz. Ol arnayı özünçe bir dars. Sonuqtan bul jerde eñ negizgi mäsele, eñ negizgi mäsele Allah'ın eskertuwi, Allah'ın üyindegi izgilikke karşı bolu, oğan kedergi boluwdyñ sonçalıqtı ülken künä ekendigin, zulumdyk ekendigin eskertip otur. Sonuqtan meşittegi bolatın izgilikke, meşittegi bolatın jaksılıkka adam balası kersinçe kelip ülös kosu kerek. Mümkündigi bolsa. Eñ bolmaganda özü kelip osılay biz sekildi, sizde özleriñiz sekildi ichindegi bolup atkan izgilikke kuwa bolup ülesin kosu kerek. Eñ bolmaganda. Başkaça ülesin kosa almasa. Sonun özü osı Allah'ın üyin körkeytu bolup inşallah esepteled. Sonuqtan Allah Tağala barşamızdı meşitke Allah'ın üyine jüreği baylangan özünün süyükti kıldarından kılsın inşallah. Allah Ta'ala zulümdüktan saktasın. Özünün meşitinin tırgızılığına, salınığına sebepşi bolatın. Soğan bir kırpşi bolsa da ülesi kosup Allah Ta'ala'nın huzurunda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öde etken saraydı, sarayga kolu jetetin süyükti kıldarından inşallah etsin. Allah barşanızdan razı bolsın. Bu ömürde de, ahirette de korluktan, bahtsızlıktan saktap, Allah ahirette cennette barşamızga inşallah nasip etsin. Subhanak ve bihamdik, neşhedü en la ilahe illa ente, nestağfiruke ve netubu ileyke. Allah razı olsun. Amin. Amin.